Микрофон чуть-чуть поближе. Вы все являетесь настоящими гражданами, настоящими патриотами Казахстана. И сегодня здесь возле дома Дулата Агадил мы видим пример единства народа Казахстана. То, что мы всегда говорим, сила в единстве. Просто не надо проявлять равнодушие к своей жизни и верить в свои силы. То, что вот сейчас здесь... Благодаря Асару, благодаря тому, что со всех городов Казахстана приехали наши патриоты, наши казахстанцы, мы поднимаем вот такой красивый акт. И Дулата, и значит, мы с вами все можем достичь более большой и самой заветной, огромной нашей цели в самое ближайшее время. Я это желаю нам всем. Наш ведущий отошел. Бешпармақ жеп отырқа бет. Тулат оғаға деген үйінде ас. Кому они сказали? Патриотические качества. И наши действительно женщины, хотя мы желаем идти за спинами наших мужчин, я хочу передать слово Асии Бакаевой. Это активистка города Астана. Ася Бакаева. Армсыздар, құрметті қауым. Кешіріңіз, я орысшай там. Сегодня исторический день. Произошла встреча активистов Астаны и Алматы. И не только, тут еще из нескольких городов у нас есть активисты. Ну что хочу, все приехали внести свою лепту в строительство дома Дулата на Асар. И я говорю, вот честно, горжусь, что вот у нас что-то, говорит, получилось. Хотя работа еще есть, и, ну, можно сказать, что... Да, уже основное сделали. Смотрите, уже и двор в порядок приводится. И, в общем, все стараются, силы прилагают, кто что может. Это действительно пример единства. Это действительно наше, как говорится, мы можем гордиться, страна может гордиться. Это вот просто мы пример показываем того, что неравнодушие. И у нас как в общественной, да, жизни. И вот показали это, помогая встретиться с дома Дулата, как проявили заботу его семье, о его памяти. Так что всем-всем спасибо. Ничего не бойтесь. Вот. Мамку, когда увидела, я так, мне она понравилась страшно, когда выходили. Ну вот, вот, теперь она на мне. Так что вот читайте и запоминайте. Всем действуйте. Всем оптимизма и вперед. А, давайте вирусом активизма.
заразим всех казахстанцев. Рахмет, рахмет. Батыр қыздарымыз. Не страшен. Ал, құрметті жолдастар, батырлар, келесі тілекті. Мында бір Астанада бір азаматымыз бар, осы жақында 15 жыл отыр, мұртын жіберіпті. Мұртын жібергенін сөзі де бәрі өзгеріп кетті. Өзі мықты психолог. Вот, человек, который сам себя сделал, дейді. Ал, Марат, мәке дейін өзіні кәнді. Мұсабаев. Марат Мұсабаев деген не? Сен толық айтпайсың? Умный, красивый, скромный. Бәрін айтпай бір жолы. Осы көп сұтты бөлім жақсы. Айнер, мынау, микрофон кеметір білем. Енді осы келіп атқан жігіттерге мен ризамын өзім. Бұрыннан көр, енді YouTube-тан көреміз ғой. Асқат, Қайраттарды осындай. Осындай көріп атқанына, танысып атқанына өте қуаныштымын. Енді Бағдатты, мына жігіттерді, Русландарды бұрыннан көріп жүрмін. Жоқ қой, істемейді. Да, мен даусым жетеді осыған. Не, осы негізі Дулаттың шаңырағы, осы қазақтың басын біріктіріп атқан шаңырақ. Не, бір жерде біз шоғырланып отырдық осы. Осыған мен ризамын. Өзім осы Дулат кезінде мен бір 15 сутқа кезекті отырып шыққанда шақырып алған, осы жерде мені таныстырған кісілермен, осы жерде мен бір осы белсенділік жолға аттанғам деген айтам. Сосын Дулаттыққа мен ризамын, осы жанын қиып Қазақстанды оятам деген кісі. Біздің елдің жігіттері, жігіттердің төресі, олар жайлы ағайын жұрт не білесің сен осы. Олар жайлы айтылмайды биік-биік мінбеден. Өйткен олар ақиқат пен шындық сөздің төресі. Осы Дулатқа мен кезінде бір кезі өзіне айт. Не, Дулат бір күні неден шыққанда изолятордан. Мен осы ойланды айтып жүргізгем оған. Осындай, не. Нағыз Дулатқа арналған осы ойлан. Басын қиып, неге кеткен ел үшін. Сол, мен өзім басын ием Дулаттар. Дулаттай азаматтар көп болсын. Бәрді, да. Осы Дулатты көп адамдарды рухтандырды. Көтереді, осы басымызды біріктірді. Оятты бәрі. Иә, оятты, сол. Резен Дулаттары. Қашанда осы жүрегімде болады ол. Сол, мен айтарым. Рахмет сіздерге, келгендеріңізге барыңыз. Асқайтса, тұрған. Осы бас қосы қол жайып отқан тілек айтып, іштен шығып отқан жігіттің жігіттердің алаштың жігіттің рухтандырып, ал жігіттер қайтпаймыз, жетеміз, біз қалай да бейіл алуымыз керек. Сол қабілесін арбақтар. Да, бір азаматымыз бар, өзінің YouTube каналы бар, ол жігітті мен өзім қатты сыйлаймын. Енді келесі тілекті Асқар бауырымыз, Асқар Қайырбек. Ауыл кетіп қалды. Әкел, әбі тәкім. Бол. Қайдасы қат? Жүрген наша молодежь не была. Молодежь. А вот сын Дулата Гадила. О! Старший сын. Құрметті жолдастар, келесі тілекті міне. Похож, да, видите, Дулат Ағаділі алмайды. Ағатай. Второй сын где-то рядом, сейчас покажу. Азаматтар.
шаңырағына. Қазақ елінен жан-жағынан. Белсенді азаматтар. Осы Дулаттың арманы шығар. Осылай қазақтың басын біріктірем. Қосам деп. Сол орындалып жатыр. Енді мынау барлығыңызға сәттілік тілеймін. Мынау осы белсенді жолға түсіп жүрген ол қиын жол, оңай жол емес. Барлығында мынау батыр азаматтар сіздер. Енді мақсатымыз бір. Сол мақсатымыз орындалсын. Мына жерден бір 50-60 адам отырған шығар. Бірақ та әр қайсымыздың артымыздан тағы 50-60 адам бар. Сондықтан мынау еліміз бостандыққа жетсін. Шын тәуелсіздік алсын. Енді Дулаттың жатқан жері жарық болсын. Мінекей мынау шаңырағында ту да көтеріліп тұр. Осы туымызды төмен түсірмейтін. Осы сіздер, осы белсенді азаматтар, нағыз елдің азаматтары. Мақсатымыз орындалсын, жеңіске жетейік. Амин. Мынау еліміз шын тәуелсіздік алып. Всем привет. Еркін ел болсын. Болчанский на связи. Ораз. Ал енді мен Ораз ағамның. Ассаламу алейкум. Че, как? Қазақ белсенді азаматтарым, азаматталарым, Алматыдан келген достарым. Мен Қарағандының белсенді азаматы, Қазақстан патриоты Асқар Нұрбағанов. Бас қосуларыңызға бір себепкер болып отырған мен. Мына Ораз ағама рахмет айтқым келеді. Біз жатты бастаған болатынбыз. Әрбір адам отанына, еліне қауіп төнгенде жауапкершілік табу керек мойнына. Сол жауапкершілікті біз осы Ораз ағамыз екеуміз сөйлесіп, мынау елдің жағдайы қиындап кетті. Қазақ халқымыз қырылып қалды. Жан жаққа хабар берейік деп сөйлескен болатынбыз. Содан мен ат үсті осы Астана қаласына жеттім Асарға. Хабар бердім сіздерге Алматыға, жан жаққа, Қазақстанның оңтүстігі мен солтүстігі, батысы мен шығысына. Өйткені бір тудың астына жиналмасақ, мына Дулат жанымыздың қара шаңырағының, киелі қара шаңырағының астында біздің бірлігіміз жарасы. Барлығы да біздің мынау ұры қылмысты жүйені мынау билік басына кетіру сол бір мақсатымызға тек қана осы жерде жететінімізге мен көзім жетті осы тудың астында. Бірақ бұрынғыдай біз жасырынбаймыз, біз ашық өзіміздің талабымызды қоямыз, біз ашық өзі іс-қимылдарымызға көшеміз. Оны мына қылмысты ұры жүйе біздің Дулатымыздың соңына түскен, біздің Дулатымызды батырымыздан айырған біліп отыр. Сондықтан да бауырлар, мен өзіме мынандай міндет қойдым. Осы жерге, осы тудың астына 1000 адамға дейін жинап, 2000-5000 қанша адам барлық шартараптан осы жерге жиналып, осы асарға келіп, бір жағынан біздің бар екенімізді, біздің ел екенімізді, біздің жеңілмейтінімізді көрсетіп, Дулаттай 1000-ған батырлар болады деп мен өзім айтқам. Мынау ұры билікке. Олар бізді қорқыта алмайды. Сондықтан да бауырлар, мен өте қуаныштымын. Мен тілегенім, өзі сұрағаным алғадан, мені, қанша азаматтарым, азаматшаларым. Сондықтан да бауырлар, қарындастар, апалар, сіңілер, бәрімізде осы жерде бір тудың астында болайық. Асарға қатысып, мынау осы шаңырақты көтеріп,
Туғатымызды жоқтатпай, бәріміз бірлікте боп, тек қана жеңіске жетейік. Осы жақын арада халқымыз еңіретпей. Тек қана алға. Амин. Алға Қазақстан, алға бауырлар. Аумин. Алға Қазақстан. Қазақ халқы, қорықпаңыздар, келіңіздер. Аман келді. Құрметті қазақ елі, біздің мен көп алыстан келген қонақтар келіп жатыр, қуаныштымыз болатын, қуаныштымыз. Я сол үшін мен мынау асарға уже аяқтап жатырмыз, асарға келіңдер. Осы асар сияқты біз елімізді де осы жаңа ел дамыған ел қыламыз. Алға Қазақстан. Алға Қазақстан. Алға Қазақстан. Ал келесі тілекті енді арамызға жастарымыз қосылып жатыр. Көремін. Ал Біржан деген не? Азаматымыз. Всем привет еще раз. Рад всех увидеть. Рад, что я не один такой, оказывается, на этом свете. Что немного по-другому думаю. Что сказать-то? Раньше так не выступал сильно. Только в интернете. Да. Только в интернете. Что я могу пожелать? Чтобы мы кричали духом все, у нас все получается, это уже 100%. У нас все получится, это точно. Дулат Агадил – это человек, который показал мне, насколько низко пал этот режим. Он показал мне, что именно он, человек, который построил систему, именно систему, то есть фундамент этой страны, которая подавляет человеческие качества, умения в той или иной сфере. Именно в нем вся проблема, и Дулат Агадил лично мне это показал. Я очень сожалею, что с ним произошло такое, с его семьей, с такой потерей. И как бы решил тоже внести вклад в развитие нашей страны. И я уверен, что у нас все получится. И самое главное, как вот старшие мои из молодых, это Айда, Айбек, они меня таскают здесь. Надо по голове ударить, по голове ударят. Это так. Вот. Все у нас получится, все у нас будет хорошо. Я уверен на это 100%. Айбек қайырымызға мне. Айбек бауырым, бір тілегін айтып кел. Қазақстан сәлем. Сапита пайде. Я очень рад, что со всего Казахстана сюда приехали. Особенно я рад, что приехали алматинцы. Это мои земляки. Да, мне сәлем. Мы здесь все собрались, да, и все мы единомышленники. И вы знаете, вот можно даже сказать, что лет 5 назад, да, вот каждый из нас, да, придерживался уже такого же мнения, да, которое и сейчас в нашей идеологии. Но каждый понимал, если бы в то время, да, кто-нибудь попал бы, да, в трудную ситуацию или посадили бы, да, мы бы такой огласки бы не было бы, да, и ты бы просто так сидел бы, и никто бы за тебя не заступился бы, и это было бы просто так. Но на данный момент то, что каждый активист друг друга поддерживает, да, и мы чувствуем эту вот силу, да, и она каждому дает. И вот каждый из нас вот так же присоединился, вначале вот даже не секрет, каждый из нас же, да, вот правда же, боялись, да, выходить на митинги. Я вот клянусь, даже вот первые митинги мы где-то там вот стояли в стороне, даже сказать было, да, что-то вот сложно там. А на данный момент нас сейчас даже не допускают на митинги. За нами караулят нас, преследуют. Наши страницы смотрят. Мы победим, как Шукур Тауба. Осы жда, да, мы этот режим сменим по-любому. Я очень рад вам всем. Жастарымыз көптесін, жастарымыз. Ал, Убайдуша. Жастар, алға, алға. Баян, қаза, баян. Жастар көптесін, жастар. Ал, келесі тілекті бір минут енді. Зубайда Шейдахметова, батыр қызымыз, мен енді
Дубайда айтам ғой, Дубайда сейчас находится в бегах, в Талапкене, об этом знает весь мир деп. Ал Дубайдушан қазір. Все в бегах. Отан сегіш, отаншыл. Менің қазағым. Отан сүйу, ел сүйу. Дулат Ағаділдің аруағына тағзым ету жағынан біз барлық жағынан қамтамасыз етілген азаматтармыз. Біз артық бір-бірімізге айтпай-ақ, бізге тек қана алға шығып, елге жерімізді босатып, биліктің орнын ауыстырып, жаңа билік орнатуымыз керек болды. Басқа шеңге ере жоқ бізге. Бізге тек қана халық ерсе болды артымыздан. Сен, мен демей, партия демей, анау демей, мынау демей бөліспей. Бәріміз бірге бір қазақ боп жұмыла неге шығар. Бірге. Мира Жетесова, сәлем Зубайда сіңлім, қол көмек бере алмасықта, жыр көмек берейін деп, Дулат Ағаділға өлен арнапты. Дулат Ағаділдің есімі мәңгілік ұмытылмайды. Мен көрдім қазағымның жылағанын, алты ұлдың көзім жасқа бұлағанын, шындық іздеп, қамалып абақтыға мәңгілік асқар таудың құлағанын. Мен көрдім батырларын осы көздің, халқына жанын беріп құлағанын, артынан не бір біздің нарқас қалар, өзінді іздеп қайғырып, ұнайғанын. Мен көрдім елін сүйген ерлерімді бір тұтып дулатына сенгендері көрсеткен әділеттің қолын бүгін. Жалғастырсын енді ұрпағын тірлігінді. Осы жыр дулаттың 40 күндігіне шыққан жыры еді. Енді топырақ торқа болсын деп сөйтіп бізге өзіміздің қатарымызға қосылғысы келген азаматтар, азаматшалар осындай өлендерін жырларын жіберіп жатыр. Ал енді, құрметті жолдастар, бәрімізді эмоции дейді қой, эмоции переполняет енді, бәрімізді жастарымыз бұған қазір, енді очередь боқ кетті енді, очередь. Басында айта алмағанбыз енді, иә. Иә. Ал келесі тілекті, біздің Астана белсендісі, өзінің YouTube каналы бар, біздің Мұхтар Абылязов қазақ тілін оқытады әдейлеп. Енді Асқар Қайырбек бауырымызға береміз. Армысыздар, енді Дулат Ағаділ бауырымыздың марқұм деп айтуға енді жаңа Асқар бауырым айтып отыр ғой, арасында тілім бермейді, қасымызда жүргендей. Сол Дулат бауырымыздың үйі, ол өзі де басын, бүкіл қазақтың басын қосуға тырысып кетті. Өткенде Қызылордадан бір апай келді, айтады, маған дейді Дулатқа, мен осы Зайсанға барып келгеннен кейін Дулатқа хабарластым деп телефон тауы. Сонда маған енді келуге қаражат жағын кішкене қысылып тұрмын деп айтса, Дулат айтты, апай келе беріңіз, келсеңіз болды, әрмен қарай проблеманың бәрін өзіміз көтеріп аламыз деген. Сіз ойладым дейді, сіз бұл ақша жинап алған, сол ақшасымен енді халыққа жұмыс істеп жатыр, молодец. Келсем дейді қарапайым ана үй жағдай қандай болды мысалы. Сондай ақ жүрек, сондай жан жаққан барлығын танысын танымасын бауырына тартып басымызды қосуға тырысқан жігіт. Міне енді оның арманы ол бәрібір жалғасып жатыр. Жаңағы мінекей сол Дулат Ағаділдің үйіне баршамыз жиналып бүкіл Қазақстаннан келіп жатыр. Сонау жаңа Қызылордадан келді, Қостанай жағынан, Алматыдан, Өскемен, Екібастұзда бір сәлем арнайы. Ол кішкентай ғана қала болса да олар өте ұйымшыл. Молодец. Қорғалжын жан жақтың бәрі. Жетісай. Енді мен өзім негізі солтүстіктің қазағымын. Енді солтүстіктің негізі бізде жаңағы Серік Жахин солтүстіктен, Қайырлы Омар солтүстіктен, мен солтүстіктен, бірақ солтүстік Қазақстанның өзі тыйшы жатқаны кішкене мені ұялтады. Сондықтан солтүстік Қазақстан, оянайық, келіңдер, жиналыңдар. Мынау енді Дулат Ағаділдің үйі, бұл енді бүкіл халықтың мынау көз нұры, және өзінің ішкі тілегі, оның қаржылай көмегі және қолымен жасаған еңбегіменен жасалған бір керемет энергетика. Бұл түбі құдай бұйырса бұл үй және музей болып қалар, бірақ бұл қайтсе де тарихта қалатын жағдай, өйткені бүкіл қазақтың алты алаштың басын қосқан үй деп білем. Сондықтан әлі де жинала берейік мына үй біткенше. Мінекей алматылықтар әлі бір жұма осы жерде боламыз дейді. Асеке, бір жұма, жеті күн осы жерде боласыңдар ғой? Иә, бұйырса. Сондықтан мінекей асекемен танысамын дегендеріңіз болса,
Баршаңыз мен жерде 12 адам келген Алматыдан. Осы кісілер елдеріне кеткенше Қазақстанның қай түкпірінен болсын 2 күнде келуге болады. Ар жағында 5 күн бар. Сондықтан баршаңызды шақырамын. Өзіңізге тілегіңізді айтыңыз. Асалам алейкум, құрметті ағайын. Дулат Огадилу, строй дом. Күрден келіп отырған ағайындардың бәріне рахмет айтамын. Асар – это помощь. Все здесь собрались, чтобы помочь достроить дом Дулата Гадила. И мы всех вас приглашаем тоже. Мы будем здесь неделю, может, больше. И вот тут мы и деньгами, и физически помогаем. Тоже присоединяйтесь. Дулату Агадилу. Он погиб героической смертью за Казахстан. Дулат Агадил – наш герой. Біздің батырымыз Дулат Агадил марқым. Сол кісінің алты баласы қалды, үйлерін осы жазда салып тастау керек. У Дулата Агадил осталась мама, жена и дети, шестеро. Этим летом нужно им помочь достроить дом финансово, физически. Поэтому мы объявили Асар. Асар – это помощь. Білімді біздің ағайындар тұр, алдымызға, қасымызға келіңіздер, келмегендер. Қосылыңыздар, белсенді болыңыздар. Қазақстанда жаңа осы шірік жүректі құртып, демократия жолына түсіп, бәрі жақсылық болсын. Соған құдай жеткісін. Айтқаның кесін, енді бір екі ауыз сөз қосып жүрейін, күтіп тұрғандар бар. Қызыл алғаннан кейін сөйлей бергім келеді. Енді негізі қазіргі уақытта кеше мысалға Ләззат деген Шымкенттен белсенді. Сол кісі айтады, шырылдап белсенді жігіт дейді, шырылдап жылап тұр дейді, өзінің әпкесі қайтыс болған, бала шағасына мен қалай жеткіземді. Жазықсыздан жазықсыз халық қырылып кетіп жатыр қазір. Бұның барлығы біз амалсыздамыз, белсенді болуға міндеттіміз, өйткені қазір қорқу қылмыс, қазір үндемей қалу қылмыс, ұрпағыңның алдында қылмыс, болашақтың алдында қылмыс. Ертеңгі күні мысалы бір WhatsApp-та бір топ мені кіргізіпті, сол жердегі ұйымдастырған кісі айтады, мен балаларының алдында ұялам дейді, не айтам ертең дейді. Мысалы мына әке, ата деп мысалы немерем шықса маған дейді, менен сұраса, маған неге осындай тағдыр, маған осындай жаңағыдай тіршілікті неге қалдырып барасың деп айтуынан мен қорқамын. Сондықтан мен қазір бір нәрсе болсын істеп қалуға тырысамын деп жаңағыдай ойын айтып отыр да. Бұны әркім ойлау керек, әрбір қазақ ертеңгі күні не істеймін, ана жаққа барамын, ата бабамның аруағының бетіне қалай қараймын, мына жерде мен ұрпағым маған не дейді, ертеңгі күні артынан ләғнет айта ма, әлде жыл сөзін арнай ма? Осылай деп ойлану керек ағай. Өйткені мына залым билік, бір ақ уыс билік ол, көп емес ол. Әр кетсе 200, әр кетсе 500. Бірақ біз 19 миллион халық, біз бір жұмылып, бір жұдырып, бір дұрысын сүркініп шықсақ, онда біз мына оп-оңай ауыстырамыз. Бірақ жарқын өмірге деген біздің үлкен қадамымыз болады. Сондықтан бірігуіміз керек ағай. Осы. Шіріген билік тауып кеткен Асқар Қайырбек спикер парламенті мен ана шүкірбайларға айтқым келеді бір нәрсе. Міне ана шүкірбайлар құрметті көріп отырсыңдар. Көшбірлікте деп біздің Әсет Әбішев жанымыз айтқан түбе жатса да көшбірлікте дейді, сила и единстве дейді. А бірлік бір адамнан басталады дейді. Бәрін жата алмай шығуларың керек. Ана шүкірбайлар ойбай соғыс жоқ, заман тыныш, патшамыз аман болсын дегендер. Патшаларым кетті, елбасын емес қарабасын қамын ойлап бастап қашып кетті. Өздерің көріп отырсыңдар патшаларын не істеп отырғандар. Енді міне халқымызға қара төңк, қанша қазағымнан айырылып жатырмыз, жер жетпей жатыр. Бұл деген сұмдық, мына шіріген жүйе істеп отырғанын қара. Енді орындарынан диваннан тұратын уақыттарың жетті. Сендер шүкірбайлар, соң жан тағы айтатын қазақша сөйле, қазақша сөйле дегендерге, мына жерде жүргенге азаматтар, активистер қазақша да орысша да сөйлейді. Ана қазақша сөйле дегендерге айтқым келетіні, қазақша міне 30 жыл Назарбаевтан басқарды, содан сұраңдар 70% парламентте отыр орысша сөйлеп қазақша білмейтіндер. Соларға шығыңдарды айтыңдар, сендер қазақша білмейсіңдер, орындарынан кетіңдер деп схачам сол үшін шығыңдар. Ана қазақша сөйле дегендер. Дұрыс. Шүкірбайлар уже рада ели газет деген комментарий жазып біз артистер орысша сөйлегендің бәрін әсең орысша шүңгірлеп тұрсың деп ғой шығып қазақша сөйле. Міне дұла
дулаттың үйін, біздің дулатымыздың үйін міне. Көш бірлікте дейді, көп күзі көл дейді. Міне бітірдік Құдай қаласа. Біраз ғана жұмыс қалды. Осы активистердің арқасында. Орысша да, қазақша да қалай сөйлесе де келіп не. Мына үйге келесің осы жерге. Бір тойға келген секілдісің. Мен бәрі өз туысқаның, туғаның секілді. Бір-бірімізді қалай жақсы көреміз та жерде. Қарағанды бар, өте көп рахмет сіздерге. Енді аяқтаңызға не бір айдың ішінде. Қазір біз өттік. Рахмет, рахмет жолдастарымызға. Ал келесі тілектер не айтқан айтып кетті ғой бізге біздің жастарымыз қосып жатыр. Жастар қайда деп оқтай бермесін. Не, жастар бір шығып отыр. Айдос, кел отыр. Айдос, кел ғой. Мына үш азаматымыз. Айдос. Клиенттер ОВД деп қойып, айтыр не бірден басталғанда осы жігіттер жиі бастайды. Жаптар жігіттер енді. Уже партиялға. Айда. Қазір 10 минуттан кейін қайтадан кірем прямой эфир. Через 10 минут продолжу прямой эфир. Всем здравствуйте. Во-первых, очень рад, что сегодня